шығып қалдым. Жағдайларыңыз қалай болып жатыр? Бәрі жақсы. Айсұлуды қараңыз. Ашулы ханшайым сияқты. Ханым болып жүр. Он бол керек қой, неге сегіз? Енді бар жинаған адам осы болды. Кандидат болу үшін неше ұпай жетпей жатыр? Шынын айтсам, әлі көп керек. Ұлттық біріншілікте жеңіске жету керек. Сонда ғана рейтингке сай ұпай жинай аламыз. Не істеу керек? Соны сізбен ақылдасайын дегем, ойын біткесін сөйлесейікші. Жақсы. Әзірге ана жерде отыра тұрмыз. Сіздің қызыңыз ба? Айсұлыма, я менің қызым. Жақсы ойнайды екен. Рахмет. Шаттық тұршыға қанша төлейсіз? Көп емес. Үйір менің ай сайынғы ақысы ғой. Қызыңызды олай жаттық тұрсаңыз, бейіл кандидат болмайды. Кешіріңіз, не дейсіз? Сіздердің жаттық тұршыларыңыз тек шеберге кандидат. Ол гроссмейстер түгелі халықаралық санаттағы шеберде емес. Оның қатысығандай. Сіз шынымен түсінбей отырсыз ба? Сіздерде өсу жоқ. Бір орында тұрып қалғансыздар. Кешіріңіз, сіз кімсіз? Есімім Мариям. Зәуре. Қуаныштым. Мен Динаның анасымын. Дина Қаһарман. Естіген шығарсыз. Кешіріңіз, естімеппін. Ештеңе етпейді. Естімесеңіз, жақын арада еститін боларсыз. Қызым болашақ чемпион. Онда болса, қазірден бастап құттықтап қоямын. Рахмет, Зәуре ханым. Мен жүруім керек. Бірақ сізге бір кеңесім бар. Егер қызыңыздың өскенін қаласаңыз, шаттық тұрушыны ауыстырыңыз. Сау болыңыз. Құттықтайын, қызым. Әдеттегідей жоғарғы деңгейде ойнадың. Құттықтайым, керемет ойын болды. Рахмет. Үшінші үстелде Каррокканды қорғағанда қатты абыржыдым. Неге дебюттан ауытып кеттің? Сәл эксперимент жасайын деп едім. Енді олай жасама. Бірақ ұттым ғой. Ұлттық біріншілікте ондайды ешкім кешірмейді. Нұрбол, сіз менімен бір сөйлесейін деп едіңіз ғой. Ай, иә, айтайын дегенім, біріншілікке дайындалуға бізге әлі біраз уақыт керек. Нұрбол, мен баяғыдан бері сізден сұрағым келіп жүреді. Сұраңыз. Сіз өзіңіз үлкен жарыстарға қатысып бедіңіз? Е? Нәтижесі қалай? Әрі қалай. Демек, үлкен бір жетістіктерге жетпедіңіз солай ғой? Жоға, о не дегеніңіз? Мен вице чемпионмын ғой. Түсінікті. Қалай ойлайсыз, Айсұлуды үлкен жарысқа дайындауға деңгейіңіз жете ме? Әрине жетеді. Біз міндетті түрде жеңеміз. Солай деп сенейік. Тағы да құттықтайым. Рахмет. Ертең дайындықта кездескенше. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Әдемі гүл екен. Кімнен? Ешкімнен. Айтыңызшы. Қайтесің, қызым? Сен одан да мағымнан айтшы. Нұрбол жақсы жаттық тұршы ма? Иә, әрине. Сен оны жең аласың ба? Мам, ең бастысы ол емес. Сұрағыма жауап берші. Иә, кейде жеңетінім рас. Бірақ ол маған әншпелге дұрыс шығуды, қарымта шабуыл жасауды және мен білмейтін, бірақ өз білетін көп нәрсені үйретті.
Саған басқа жаттықтырушы іздеу керек. Неге? Егер үлкен жетістіктерге жеткін келсе, саған тым болмағанда халықаралық санаттағы шебер керек. Бекер олай айтасыз. Егер мен ұлттық біріншілікте жеңіске жетсем, басқаша айтушы едіңіз. Сосын... Не сосын? Жаңа жаттықтырушы қымбат тұрады. Қанша тұрады олар? Оны Нұрбол ағайдан сұрап көріңіз. Жарайды, сұрайын. Кім сыйлады күлді? Айтыңызшы. Кейін айтам. Я уже говорила, я найду лучший ход. Я точно одержу победу. Дина, ход неплохой. Но давай мы рассмотрим другие возможности. Шахматы требуют терпения и глубокого анализа каждой позиции. Но я все прочитала. Мне кажется, вы просто не понимаете. Шахмат — это не только о видимом. Это игра стратегии долгосрочного планирования. Вот почему важно рассматривать все варианты, и не только те, которые кажутся тебе выигрышными на первый взгляд. Угу. Ладно. Тогда что вы мне предлагаете? Смотри. Если ты походишь ферзем сюда, это кажется привлекательным. Но что, если я ответом переставлю ладью вот так? Ты видишь угрозу? Тогда я проиграю. Шахматы, как и в жизни, стоит всегда заглядывать на шаг вперед. Помни, каждый твой соперник тоже ищет лучший ход. Я думаю, что никто не додумается до этого. Привет, доча. Здравствуйте, Андрей. Здравствуйте, Мария. Ну что ж, давайте в дом зайдем. Как прошел день? Ну, хорошо. Доча, ты можешь идти к себе. Занимайся. До свидания, тренер. До завтра, Дина. Присаживайтесь, Андрю. Я сегодня была на сеансе игр. Одна девочка показала отличный результат. Я даже немножечко в шоке. А насколько сильно... Как ее зовут? Айслу. Насколько она сильна, я не знаю. Но девочка камня на камне не оставила от своих соперников. А сколько человек было в сеансе? 8. Эндрю. Я должна быть уверена в победе своей дочери. Я все-таки вам немалые деньги плачу. Ваша дочь очень талантливая, но иногда она слишком самоуверенная. И что тут такого, если она самоуверенная? Я считаю, это отличное качество. Чем жить постоянно в страхе, что я сделала не так, ну и так далее. Все верно, ее рвение и уверенность необходимы. Иногда она даже меня не хочет слушать. Окей, я с ней разберусь. Я вас поняла. Еще. Наведите справочки по поводу Тейсулу. Кто она, что она? Угу. Действительно ли она такая сильная, как кажется? Угу. Лиза, София, бастаймыз. Созыл, созыл, арканда тызу. Алижан уголок. Апай, карандашы. Угу. Арканда тызуста. Егінді көтер, тік қараймыз. Аяқтарын дойла. Қане тағда. Угу. Шаршасаң, сәлдем алып, қайтадан жаса, жерема? Иә. Қайталаймыз. Аха. Тартыл, тартыл. Аяғыңды тарт. Шаршасаң, сәлдем ал. Содан қайтадан қайтала. Жарай ма?
Сәуре ханым, сіз керемет түсіндіресіз. Рахмет. Мақтауыңызды қоя тұрайық, қазір қызыңыздың жаттығына көңіл бөлуім керек. Әрине, мен сіздің көңіліңізді бөлейін деген жоқпын. Қызым өскен кезде сіз сияқты сымбатты болса екен деймін, сол менің арманым. Арманыңыз тамаша екен. Қызыңыз осылай еңбектене берсе, жақсы нәтижеге жетеміз. Соған сенемін, бәрі сіздің арқаңызда ғой. Бірақ келесі жолы сізді кіргізбеймін. Неге? Өйткені жаттығу кезінде ата-аналарға кіріп, пікір білдіруіне тыйым салынады. Ой, жарайды. Енді сөйлемеймін. Тағы да кешірім сұраймын. Жақсы. Мам, жаңа кісінің сізге қалай қарағанын көрдіңіз бе? Кімді айтасың? Бағанағы қыздың әкесі сізден көз алмады ғой. Саған солай көрінген шығар. Ұста. Мам, сіз сұлусыз. Тіпті үйленген еркектер қарайды сізге. Ой, қызым. Қай-қайдағын айтпаш, мен бұл жерде біреудің назарын аудару үшін емес, жаттықтыру үшін жүрмін. Қойыңызшы, мам. Сіз әдемісіз ғой, әдемі болған соң бәрі қарайды сізге. Сосын, алдындағы гүлді кім сыйлағанын айтпадыңыз ғой. Қазір айтсам, тағы да мазақ қылып күлесің. Сол үшін айтпаймын. Стал жерін. Құттықтама, құттықтама! Құттықтама, айтам, айтам! Оның есімі Жан. Жан? Иә. Жақында ғана таныстық. Бұлай жаман адам емес сияқты. Ал сіз? Сіз оның жанында қандайсыз? Білмеймін. Мен оған, маған қазір ешқандай қарым-қатынас керек емес екенін білдірдің. Түсінген сияқты еді, енді гүл жіберіп тұр. Гүл, қашан таныстырасыз? Мен ол жайында ойлаған жоқпын. Шынымды айтсам, маған ешқандай қарым-қатынас керек емес қазір. Неге? Мен сіздің бақытты болғаныңызды қалаймын ғой. Жаным сол. Бұл өмірде қанша қателік жібердім. Соны қайталайын ба деп жүрексінем. Ой. Аузы күйген үрлеп ішеді дейсіз бе? Олай болмайды ғой. Болды. Бұл әңгімені доғарайық та тұрайық. Бұл сымбатты ма? Жақ. Фишер шахматы ма? Е, кел отыр. Испанканы талқылаймыз деп едік қой. Сен аздап серпіліп, импровизация жасасын дедім. Бірақ кеше импровизация жасағаным ұрыстыңыз ба? Я ұрыстым. Бірақ мен қателескен сияқтым. Кеше сенің анаң менің көзімді ашқандай болды. Сонда не айтпақсыз? Тыңдашы, Айсұлу. Негізінде сенің анаң дұрыс айтады. Саған менен де күшті жаттықтырушы табу керек. Қойыңызшы, Нұрболаға. Сіз басынан бастап менің қасымдасыз. Керек емес маған ешкім. Жоқ, Айсұлу, сен мен дұрыссын. Одан мен көңіл күйім түспейді. Қайта мен қуанам. Сен келешекте жақсы жетістіктерге жету үшін саған күшті жаттықтырушы табу керек. Ал мен оны табуға көмектесем. Шақ. Неге дәл жарыстың алдында айтып отырсыз осыны? Менің жеңілгенімді қалайсыз ба? Жоқ, Айсұлу. Сен жеңілмейсің. Бұл турнир қайта саған жоғары рейтинг жинауға көмектеседі. Әрі кандидат боласың. Сен қазір қабілетің бойынша халықаралық дәрежедесің. Ал менімен өспейсің, оны білесің.
Егер сіз болмағанда, мен осы жерде отырмас едім. Мені көріп, өзіңіз алып келдіңіз. Анамды да көндірдіңіз. Нұрбол аға, мен сізді ешкіммен салыстыра алмаймын. Әй, саған не болды? Уайымдама, біз біргеміз. Сен тек шахматшыған емессің. Сен өмірде де, шахматта да мейірімді патшайымсың. Мен сені мақтан тұтам. Мен жаныңнан табыламай сұлу. Уайымдама, кесіп қой. Зори, рахмет саған. Көргеніме қуаныштым. Саған да рахмет. Гүлдерің өте әдемі. Қызым өзіне сыйлағандай фотосессия жасады ғой. Гүлдерім сені ғана қуанып қоймай, қызыңды да қуантқанына ризамын. Жан. Зор. Кешір, Зори. Айта бер. Жан, маған ойлану үшін біраз уақыт керек. Негізі мен бұлай кездесулерге бара бермеймін. Әрине түсінем. Бірақ сенің өміріңе бас салып, кіріп кеткім келмей. Сенің қасында қарама-қарсы отырғаныма қуаныштым. Ондай болса, өзіңнің өмірің жайлы айтып берсең. Білесің бе, Зора? Мен көп жұмыс істедім. Жобалар, үлкен келісім шарттар. Сөйтіп жүргенде отбасы жайлы ойлауды ұмытып та кетіппін. Сонда жүрегіңді жаулап алған ару болмады ма? Әрине болды. Бірақ олар маған жақсы серіктес ретінде қарады. Барлығы ма? Басым бөлігі. Сөйтіп көңілімде қалып қалды. Түсінем. Бірақ мен ондай адам емеспін. Маған ең бастысы адами қарым қатынас керек. Зәуре, сенің сөзің маған үлкен үміт сыйлады. Сенің кездесуге үзілді кесілді қарсы болуыңа не себеп бол, соны айтып берші. Өмірде неше түрлі жағдайлар болды ғой. Мүмкін сәтсіздік махаббаттың әсері шығар. Айтпақшы, Зәуре, жанымыздағы кинотеатрдан тура осы тақырыпты қозғайтын мелодрама жүріп жатыр. Мүмкін соған барармыз? Қайырлы кеш. Сәлемес пе? Сізге кім керек еді? Мен Нұрбол ағаны іздеп жүрдім. Ауыл шығып кетті, қас келеді. Сіз Айсұлу емессіз бе? Иә, отырыңыз. Менің есімім Мәди. Танысқаныма қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Мен сіздің бір уақытта ойнаудан керемет сеанс өткізгеніңіз туралы естідім. Таң қалдырады. Рахмет. Нұрбол ағадан басқа тағы біреумен дайындаласыз ба? Иә, әрине. Мысалға қазір мені Капабланка дайындап жүр. Оо, әншпіл. Сіз де шахматшысыз ба? Солай деуге де болады. Айтпақшы, мен сіздің өткен партияларыңыздың картасын оқып шықтым. Сол кезде мені бір нәрсе қатты таң қалдырды. Қандай нәрсе? Каракан қорғанысында ойнаған партия есіңізде ме? Жоқ. Сол кезде бәрі сізді А5-ке жүреді деп отырғанда, сіз стандартты ферзді D4-тен C3-ке жүрдіңіз. Тамаша. Осыдан кейін қарсыласым сасқалақтап қалады деп ойладым. Кейде тәуекелге де барғаным дұрыс. Ол рас, сіз өзіңізді тек қана стратегиялық жағынан ғана емес, сондай ақ шығармашылық жағынан да мықты екеніңізді көрсеттіңіз. Рахмет. Оо, келіп қалдың ба, Мәди? Қалайсыз ба? Жақсы. Танысып үлгердіңдер ме? Иә.
Жақсы. Айтпақшы, Мәди, мен партияның картасын алдың ба? Иә, картаңызды алып оқып шықтым. Айсылу таң қалдырады. Айсылу, Мәди Қазақстан чемпионы. Ол қай заманда болған аға? Тәжірибенің аты тәжірибе. Бізге табысқа жетуге көмектеседі деп ойлаймын. Олай болса, бәріміз кофе ішіп қайтсақ қалай қарайсыздар? Жоқ. Міне менің кешкі асым. Сендер өздерің барып келіңдер. Иә, мен қарсы емеспін. Мен 3 жасымнан бастап шахмат ойнай бастадым. Ата-анам да қолдан келген көмегін ешқашан қайғырған емес. Олар тіпті мен ең мықты жаттықтырушыдан тәлім алу үшін пәтерлерін сатып жіберген. Олар солай тәуекелге бел буды, ал мен жетістікке жеттім. Керемет екен. Олар саған шынымен де сенген ғой. Сенің балалық шағың қалай өтті? Мен күне ұқсаған шығар, е? Жоқ. Анам маған шахмат ойнауға тыйым салған еді басында. Кейін өзім тығылып үйреніп алдым. Анам мені жалғыз өзі тәрбиелеген. Әдетте мықты шахматшылардың барлығы бала кезінен бастап дайындалады. Ал ата-анасының көмегі тек жетістікке жетудің бір себебі. Мүмкін. Бірақ менің мамам менің болашағым үшін көп нәрсе істеді. Ал мен шахматқа өзім қызығып, өздігімше дамыттым. Керімді. Сен өз жолыңды өзің таңдаған екенсің, Айсылу. Мен тіпті таңғалып отырмын. Рахмет. Айтпақшы, сен қалай тығылып шахмат үйренгенің туралы маған айтып берші? Мен біздің үйдің шатырында жатқан бір ескі шахматты тауып алдым. Қасында Михаил Тальдың шаң басқан кітап жатыр екен. Бір қазына столы сандық тауып алғандай болдым. Рас айтасың ба? Иә. Оның бүкіл тәсілдерін, бүкіл партияларын қайта-қайта ойнап, қадамдарын жаттап алдым. Мақта, мақта. Ал сенің шахматтағы жолың қандай болды? Ата-анаң қолда көрсеткеннен кейін басқа шалау болған шығар, иә? Иә. Ата-анам қолдан келген көмектерімен аяған емес. Бірақ мен сенің мына әңгімеңді естіп, біраз ойланып қалдым. Сенде жетістікке жетуге деген күш қайрат, тәуелсіздік бар ішіңде. Сенде шахматқа деген махаббат бар, Айсылу. Солай шығар. Деген кездейсоқ кездесу. Сізді көргеніме қуаныштымын. Сәлеметсіз бе, менде. Дина қалай? Турнирге дайындалып жатыр ма? Дина жақсы. Иә, біз барынша дайындықты бастап кеттік. Ал өздеріңіз қалайсыздар? Жаттық тұршы таптыңыздар ма? Түсінбедім. Алдыртып талмағансыздар ғой, иә? Жоқ, әлі қарастырған жоқпыз. Зәуре ханым, білесіз бе? Жақсы шахматшы болу үшін тек қана еңбекқорлық емес, сонымен қатар жақсы жаттықтырушы да керек. Түсінбедім. Мұны мен не айтқыңыз келіп тұр? Мен бірден іске көшейін. Сізге бір ұсыныспен келдім. Иә, Айсылу мықты қарсылас. Оған дауа жоқ. Дегенмен де бәлкім бір ортақ шешімге келерміз. Қандай шешімге? Мен сіздерге ақша ұсынам. Ал Айсылу осы жолы жолын Динаға берсін. Яғни Дина жеңіске жетеді. Ақшаны алып шетелден жақсы жаттықтырушы жалдап, келесі жылғы турнирге емін еркін дайындала бересіздер. Ұсынысым қалай?
Зәуре ханым, шақсылап ойланыңыз. Мынау менің телефон номерім. Алыңыз. Алыңыз, алыңыз. Алыңыз. Ертеңге дейін уақытыңыз бар. Ұсынысыңыз бір түрлі екен. Сіз өзіңіз елестетіңіз. Мен сонда Айсылуға барып, жеңіліп қал деп айтуым керек пе? Сіз білесіз бе? Ол бұл турнирге қаншама уақыт дайындалды. Қызыңызбен қалай сөйлесу керек екенін менен жақсы білесіз. Ол бар жан тәнімен жеңіске құштарлы. Әдейі жеңіліп қалуға келіспейді. 5 миллион. 5 миллион. Ақымақ қатын. Бәрібірде Дина жеңіске жетеді.